Қоныс тойын тойлауға асық болған петропавлдықтар сан соғып қалды. Шаһарда үлестік құрылысқа қатысқан 5 бірдей адам прокуратураға шағымданды. Бәйтерек ауылдық округының әкіміне 2,5 миллион теңге көлемінде айыппұл салынды. Жауапкершілікке атқамінер қоқыс мәселесін реттемеген үшін тартылды. Маған теңдей қара. Петропавлда жалпы ортақ инклюзивті білім беру жобасы аясында көшпелі жазғы лагерь ұйымдастырылды. Құрылысқа қаржы саларда сақ болыңыз. Петропавлда үлестік құрылысқа қатысқан 5 бірдей адам шаруаның тоқтап қалуына және объектіні пайдалануға беру мерзімінің кейінге шегерілуіне қатысты прокуратураға шағым түсірді. Шаһарда 20-дан астам көп қабатты тұрғын үй коммерциялық негізде салынып жатыр. Араларындағы кейбір серіктестіктер құрылыс жұмыстарын жүргізу мақсатында жеке тұлғалардан қосымша қаржы тартқан. Бірақ қалталарына қомақты ақшаны басқаннан кейін жауапсыз компания иелері істі аяғына дейін жеткізбепті. Сан соғып қалған петропавлдықтар құқықтарының бұзылғандығы туралы жергілікті прокуратураға шағымданған. Жалпы заң бойынша үлестік құрылысқа адамдардың қаражатын тарту бұл заңсыз болып саналады. Өйткені адамдардың қаражатын тарту үшін жергілікті атқарушы органда да рұқсат болу керек. Жалпы облыс прокуратурасымен бұндай заңсыз құрылыс салу бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Прокурордың сөзінше үлестік құрылыс талаптарын бұзғандарға әкімшілік жауапкершілік қарастырылған. Қазіргі уақытта мамандар нақты қай құрылыс компаниясының заң бұзушылыққа барғанын анықтап жатыр. Әзірге келтірілген материалдық шығын көлемі де белгісіз. Осы оқиғадан кейін облыстық мемлекеттік сәулет, құрылыс бақылау және лицензиялау басқармасының мамандары салынып жатқан коммерциялық үйлердің барлығын тексеріп шықпақ. Мониторинг жүргізу арқылы құрылыс компаниялар мен баспана сатып алушылар арасында қандай келісімшарт жасалғандығы анықталады. Сондай-ақ жеке тұлғалардан қанша қосымша қаржы тартылғаны белгілі болмақ. Дана Сәлімқызы, Қазбек Арықбаев, МТРК. Прокурорлар соңғы 3 жылдың ішінде ел бойынша 18 миллион гектардың бос жатқандығын және 3 миллион гектар жайылым жерлердің заңсыз берілгендігін анықтаған. Оның 5 миллион гектары мемлекетке қайтарылып, 4 миллионы айналымға берілген. Осы бағытта жүргізіліп жатқан қадағалау шараларының нәтижесінде белгілі бір учаскені игеруге шамасы келмеген жандар жер тапшылығын тудыратыны анықталды. Салдарынан жұмыс істеп жүрген фермерлер мен ауыл халқы жайылымдарды пайдалану мүмкіндігінен айырылып отыр. Бүгінде ел бойынша шамамен 15 миллион гектар қоғамдық жайылым жетіспейтіндігі анықталды. Биыл мемлекетке тағы 5 миллион гектар жерді қайтару жоспарлануда. Прокуратура органдарының қадағалау уақытлары бойынша жайылымды дұрыс бөлмеген және тиісті бақылау жүргізбеген 520 лауазымды адам, оның ішінде 42-сі мемлекеттік қызметке кір келтірген үшін тәртіптік жауапкершілікке тартылған. Қазіргі заманда тілсіз жаудың қатарына қоқыс та қосылып жатқан сыңайлы. Сол жауды жасаушы адамның өзі. Өңірде қоқысты тастау оңай, оны жинау қиын боп барады. Солтүстік қазақстандық экологтар облыс аумағында заңсыз пайда болған 54 орынды анықтаған. Оның басым бөлігі Айыртау, Мамлют және Қызылжар аудандарында орналасқан. Соңғысындағысының аумағы үлкен деседі. Мәселені шешпеген Бәйтерек ауылдық округінің әкіміне 800 айлық есептік көрсеткіш 2,5 миллион теңге көлемінде айыппұл салыныпты. Қазақстан Республикасының экология, геология және табиғи ресурстар министрлігі мен және Қазақстан ғарыш сапары компаниясының арасында салалық геопортал құрылды. Осы геопорталға космосуреттер облыс бойынша суреттер түсірілді. Осы суреттер бойынша облыс бойынша 54 қоқыс орындары анықталды. Осы 54 қоқыс орындарынан 50 орын дәлелденді. Қазіргі таңда осы 54 қоқыс орындарының ішінде 33 қоқыс орындары жойылды. Жергілікті экология департаментіне Шаховской тұсындағы полигонға қатысты шағым көп түскен. Тұрғындардың өтініші бойынша тексеріс жүргізіліпті. Объект Қызылжар тазалық серіктестігінің балансында. Ауылдағы ағайын сол жақтан келетін иіске қоқыстың жайылып кеткендігіне түтінге шағымданған. Мұнда соңғы 3,5 жылда жоспардан тыс 6 рет тексеріс жүргізілген. Осы тексеріс бойынша 3 экологиялық заңнамасының бұзушылықтары анықталды. Олардың ішінде ол мемлекеттік экологиялық сараптамасының қағидаларын орындамау бойынша және полигондарда тыйым салынған қоқыс қалдықтарын жерлеу бойынша бұзушылықтар анықталды.
Аталған серіктестікке қатысты мәселе 2 айдан бері сотта қаралып жатыр. Жалпы экология департаментінің мамандары жыл басынан бері өңірде 40-қа жуық тексеріс жүргізіп, 24 әкімшілік іс қозғаған. Оның ішінде 11 профилактика бақылау, 17 жоспардан тыс тексеріс өткізілді. Осы өткізілген тексерістер бойынша жалпы 80 заң бұзушылықтар анықталды. Олардың жою бойынша 73 нұсқама берілді. Осы анықталған бұзушылықтар бойынша департаментпен 24 әкімшілік іс қозғалды. Жалпы сомасында 2,5 миллион теңгеге. Бірінші жарты жылдықта жүргізілген жұмыстың нәтижесінде шамамен 2 миллион теңгенің айыппұлы өндіріліп алынған. 6 әкімшілік іс соттың қарауына жолданып, заң бұзушыларға тағы 5 миллион теңгеден астам айыппұл салынған. Самал Жүнісова, Қазбек Арықбаев, МТРК. Көптің қолқасын қапқан жағымсыз иіс. Былтыр да, биыл да қаланың қай бөлігінде болсын өткір күкірт сутегінің иісі тұрды. Оған шаһар шетіндегі мына биотоған себеп. Күн жылынып су булана бастағанда айдынан осындай жағымсыз иіс бөлінеді. Бұл проблеманың шешімін табу үшін бүгінде судың ғылыми технологиялық орталығы мамандары Қызылжар су қызметкерлерімен бірлесіп тиісті жұмыс жүргізіп жатыр. Наша технология, она, ну, очищает воду, делает. Біздің қолданып жатқан технологиямыз суды тазартып, мөлдірлік көрсеткішін жақсартады. Тиісінше иістің де алдын алады. Енді процеске тоқталайық. Бұл айдында дафния атты организмдер өмір сүреді. Олар суды өздері арқылы өткізеді. Осылайша тіршілік көзін табиғи түрде тазартуға септеседі. Қазіргі таңда мамандар организмдер санын көбейтумен айналысуда. Зертханада дафниялар үшін хлорелла өсіріледі. Аталған организмдер осы балдырмен қоректеніп, көбейе түседі. Өткен жылы мамандар биотоғанға оның 400 тоннасын жіберген. На их инфраструктуре балдырлар Қызылжар суға тиесілі аумақтан да жиналады. Онда да хлорелланы көп мөлшерде өсірдік. Жалпы биотоғанға аталған балдыр түрін қысы жазды тасимыз. Мәселен, өткен қыста 19 тоннасын жеткіздік. Жалпы өткен жылы бұл шаруаға Қызылжар су серіктестігі өз қаржысынан 23 миллион теңге бөлген. Биыл қаржыландыру көлемі 49 миллионды құрап отыр. Технология будет передана Қызылжарсу, им под ключ будет. Алдағы уақытта бұл процесс толығымен Қызылжарсуға өтеді. Яғни хлорелланы енді серіктестік мамандары өздері жібереді. Аумаққа фотобиореактор қойылады. Қазіргі таңда қалада биогендтік қалдық шығаратын кәсіпорындар жетерлік. Зиянды элементтердің кесірінен дафниялар сияқты организмдер қырылып қалады. Сол себепті бұл жұмыс тұрақты түрде жүргізіліп тұру керек. Мамандар шаруа өз нәтижесін береді. Күкірт сутегінің мөлшері келесі жылға дейін азаяды деп отыр. Бірақ бұл проблема кәріс тазарту қондырғыларын қайта құру жұмыстары аяқталғанға дейін толық шешілмейді екен. Алдияр Айтбаев, Александр Янсен, МТРК. Бүгінде облыста 400-ден астам мектеп болса, соның жартысында бейнебақылау камералары тұр. Аудандағы білім ұяларының видео жазбасын негізіне полиция бөлімінің мамандары қадағалайды. Ал қаланыкі департаменттегі жедел басқару орталығына келіп түседі. Облыстық білім басқармасының мамандары мен тәртіп сақшыларының қатысуымен өткен жиында мектептегі қауіпсіздікті қамтамасыз ету мәселесі талқыланды. Мамандардың айтуынша, білім беру нысандарының барлығында бейнебақылау жүйесі дабыл батырмасы мен күшейтілген күзет болуы қажет. В рамках послания данным мемлекет басшысының жолдауы аясында 2022 жыл балалар жылы деп жарияланды. Осыған байланысты балалардың қауіпсіздігін арттыру мақсатында мектептерде бейне камералар қоямыз. Құрылғылар жедел басқару орталығына қосылады. Петропавлда түн ортасында өздері жалғыз жүрген екі жас өспірім ұсталды. 13 жастағы екі бала Нұрсұлтан Назарбаев көшесімен келе жатқан. Екеуінің де ата-анасы Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 442 бабының 2 бөлігі бойынша жауапкершілікке тартылды. Әке-шешелеріне әзірге ескерту жарияланған. Полиция қызметкерлері қауіпсіз жаз жедел алдын алу шарасын өткізу барысында 5 күн ішінде осыған ұқсас 7 жағдайға тап болған. Кәмелетке толмағандардың ішімдік ішу жайты тіркелді. Облыс орталығында жыл басынан бері 600-ден астам заңды өкіл әкімшілік жауапкершілікке тартылыпты. Оның 40 баланың спирттік өнім тұтынғаны үшін, 19 баланың көңіл көтері орнында жүргені үшін, ал қалғаны баланың түнгі уақытта үйде болмағандығы үшін жазаланған. Петропавл қаласының тұрғыны интернеттен ыдыс-аяққа тапсырыс беріп 25 мың теңгесін төлеп қояды. Құны өтелгенімен тауардың өзі келмейді. Содан нәзік жанды полиция қызметкерлеріне хабарласады. Анықтай келе ыдыс-аяқ сататын компания жалған болып шығады. Ал қолар тікелей өздері әрекет етпес сатушы ретінде қостанайлық әйел адамды жалдаған. Қашықтықтан жұмысқа орналастым деп мәз болған нәзік жанды шындықты білгенде жағасын ұстапты. Ақырында алданып қалған петропавлдықтың ақшасы өзіне қайтарылды. Полиция қызметкерлері интернет арқылы сауда жасау барысында
аса мұқият болу қажеттігін ескертеді. Облыста Алтайда интернет алаяқтықтың 400-ге жуық фактысы тіркелген, оның 90-ы тауармен қызмет алуға қатысты. 900 миллиард теңгеден астам сома дәл осынша көлемде қазақстандықтар микроқаржы ұйымдарына берешек. Негізгі қарыз алушылар жеке тұлғалар. Бүгінде ел азаматтарының аталған қаржы көздер алдындағы нақты қарызын 903,6 миллиард немесе кредиттеудің 98,6% құрап отыр. Ағымдағы жылдың қаңтар айынан маусымға дейін есептегенде несие алғандардың 25,6% қарыздарын кешіктіріп өтеген екен. Бұл тізімде солтүстік қазақстандықтар мен батыс қазақстандықтар бірінші қатарда тұр. Қазіргі таңда қоғамның кредитшіл болып кеткені ешкімге жасырын емес. Қымбатшылық заманында біреу жалдамалы пәтер құнын төлей алмай қалған жағдайда, біреу өзге мұқтаждықтарына ақша қажет болса, ең алдымен банкке қарай аяқ басады. Ол жерде өтініш қабылданбаса, микроқаржы ұйымдарына жүгініп жатады. Бірақ бұл ұйымның пайыздық мөлшерлемесі өте жоғары екенін бірі білсе, бірі білмейді. Микроқаржы ұйымдарына бірде бірет жүгініп көрмеппін. Естігенім бар. Қателеспесем, қарыз қалған ақшаңды уақытылы қайтармасан, үш еселеп үстінен төлеу қажет. Попросил 15 тысяч. Бір рет тез арада ақша керек болып, микроқаржы ұйымынан 15 мың теңге көлемінде қарыз алдым. Бір айдан кейін оны 18 700 теңге қылып қайтарып бердім. Қазіргі қымбатшылық заманында осындай ұйымдардан несие алғың келмесе де жүгінуге тура келіп жатады. Өткен тәулікте елордада 642 адам коронавирус жұқтырып алды. Эпидемиологиялық ахуалдың күрт өзгеруіне байланысты Нұр-Сұлтан қаласы сарыймақ көтті. Сонымен қатар елімізде ауруға ең көп шалдыққандар арасында Алматы қаласы көш бастап тұр. Оңтүстік Астанада 650 адам коронавирус жұқтырған. Дегенмен Алматы қазіргі күні жасыл аймақта, қалған өңірлерде жасыл зонада. Солтүстік Қазақстан облысына келетін болсақ, өткен тәулікте тәж вирусын 16 адам жұқтырған. Қазақстанда оқушылардың жазғы демалысы 5 күнге қысқартылады. Бұл туралы Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінде айтылды. Бұған дейін сарапшылар оқу жылын маусымның аяғына дейін созып, 20 тамыздан бастау туралы ұсыныстарымен жүгінген еді. Олар Қазақстанның әлемде каникулы ең ұзақ ел екенін алға тартқан. Бізде оқушылар 130 күн демалса, басқа көптеген елде ол 80-100 күннен аспайтын көрінеді. Сонымен қатар 5 күндік оқу аптасына көшу кезінде оқу күндері бірден 34 күнге қысқарды. Осылайша орта есеппен біздің елдегі оқу күндердің жалпы саны 150 күндей болады. Ал ол дамыған елдерде 200 күнге жетеді. 6 күндік режиммен оқитын көптеген мектеп жаңа 5 күндік оқу аптасына көше алады. Мамандар бұл педагогтар жұмысының тиімділігін және оқушылардың ұсынылған материалды оқу мүмкіндігін арттыратындығын айтады. Сондай-ақ, бұл күрделі тақырыптарды игерудің қарқынын арттырып, оны қайталауға уақыт береді екен. Қазақстан Республикасы мектепке дейінгі және орта білім комитетінің төрайымы Гүлмира Кәрімованың айтуынша, балалар енді 1 маусымнан бастап демалысқа шығады. Ал жаңа оқу жылы бұрынғыдай 1 қыркүйекте басталады. Еңбек.кз электрондық еңбек биржасында жаңа мүмкіндіктер пайда болуда. Қазіргі күні жұмыс беруші жандар үйде отырып ақ өздеріне қызметкер іздей алады. Мұндай мүмкіндікке қол жеткізу үшін аталған порталға тіркелсе болғаны дейді облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы бөлімінің бас маманы Әлия Шайкенова. Аталған платформада жұмыс берушілер өздерінің электронды цифрлық қолтаңбалары арқылы жеке кабинет ашып, сол жерде вакансияларын орналастыра алады. Одан бөлек өңір тұрғындары жұмыс іздеуші және жұмыссыз ретінде тіркеле алады. Жыл басынан бері порталда 7000-нан астам вакансия жарияланды және екі қолға бір күрек таппай жүрген 5000-нан астамы еңбекпен қамтылды. Электрондық порталдың игілігін жақында Альбина Сембина есімді жерлесіміз пайдаланып көрген екен. Нәзік жанды биыл Қозыбаев университетін тәмамдаған соң бірден порталға өтініш беріпті. Нәтиже көрсеткендей, мұндағы мамандар Альбинаға қысқа уақыттың көлемінде жұмыс тауып берген. Университет тәмамдаған соң электрондық биржа порталына кіріп, жұмысқа орналасу жөнінде өтініш тастадым. Кейін осында келдім. Мұндағы мамандар маған өз мамандығым бойынша жұмыс табуға көмектесті. Барлығын үйде отырып өте оңай жасауға болады екен. Алдағы уақытта енді облыстық әкімдікте жастар тәжірибесі бағдарламасы бойынша қызмет етемін. Биылғы жаңашылдық электрондық еңбек биржасының еңбек таңда бөлімінде енді жалпы республикалық ұлттық онлайн бос орындар жәрменкесі ұйымдастырылады. Жәрменкеге 18-35 жас аралығындағы азаматтар мен жоғары оқу орнын тәмамдаған студенттер де қатысады. Мұнда Қазақстанның барлық өңірлерінен жетекші компаниялар қатысып, өздеріне қызметкер іздейді. Осылайша өңір жастары солтүстік Қазақстанда ғана емес, еліміздің басқа да аймақтарынан жұмыс таба алады.
Бердімұрат Баймұқан, Қазбек Арықпаев, МТРК. Маған теңдей қара. Ардо жүрек мүгедектігі бар жандар бірлестігі қала және облыс мектептерінде инклюзивті білім беру қағидаларын ілгерлетуде. Ойым өкілдері тірек қимыл аппараты бұзылған адамға көмек көрсету, қарым-қатынас этикасын, ең бастысы ерекше қажеттіліктері бар адамдар үшін білім беру процесін дұрыс ұйымдастыруды үйретуде. Бүгін ойым мамандары облыс орталығында жалпыға ортақ инклюзивті білім беру жобасы аясында көшпелі жазғы лагерь ұйымдастырды. Жоба бүкіл Қазақстан бойынша жүзеге асырылуда. Өкінішке қарай көптеген педагог, психологтардың бұдан хабары жоқ. Кейбірі тіпті инклюзивті білім беру туралы қате түсінікте. Жиын барысында біз бұл балаларды қалай оқыту керектігін айтып, практикалық ұсыныстар жасадық. Жалпы бұл басқосу мамандар үшін пайдалы болады деп ойлаймыз. Және болашақта мында түйіп білгенін практикада қолданады деген сенімдеміз. Бүгінгі жиынға мүгедектігі бар жандармен қатар ерекше қажеттілікті қажет етпейтін жастар да қатысуда. Бұнымен ұйымдастырушылар қос тарапты жақындастырып, өзара қарым-қатынас орнатуды үйреткілері келген екен. Бұны ұл-қыздарға Арман балалар әлеуметтік қызмет көрсету орталығының психологы Евгения Данилова түсіндіруде. Нәзік жандының бұл салада 10 жылдан астам тәжірибесі бар. Наше непростое время, мы развиваем тем самым толерантность. Бұл кездесу арқылы біз толеранттылықты дамытып, бәріміз бір тең дәрежеде бола алатындығымызды айтып, қымыз келеді. Тимбилдинг бұл білім беру тобы, яғни біз ұжымды біріктіруді дамытумен айналысамыз. Ал инклюзия мүмкіндігі шектеулі жандарды қоғамға белсенді түрде ендіру деген түсінік. Яғни инклюзивті ортадағы тимбилдинг бұл бәріміз бір командада тең жұмыс істей алатындығымызды көрсетеді. Шараға қатысушылардың бірі Елена Чернышова. Бұл бұрымды психология мамандығы бойынша Қозыбаев университетінің екінші курсын бітіріпті. Білім ордасы қабырғасында нәзік жанды жаңа ортадан дос тапқан. Учусь наравне со всеми. Бірінші қабаттарда ғана оқитыным болмаса, басқа студенттерден еш айырмашылығым жоқ. Барлығы сияқты күнделікті сабағыма барамын. Тек сабағым жоғары қабаттарда болғанда ғана қашықтықтан оқимын. Қоғамда біз барлығымыз бірдейміз. Бұны бүкіл әлем білуі тиіс. Батыста бұл тұрғыда даму байқалады. Бізде оны қолға алуымыз қажет. Жалпыға ортақ инклюзивті білім беру жобасы қолда шұғыл көмек бағдарламасы аясында жүзеге асырылуда. Айта кету қажет, мұндай кездесуді Ардо жүрек бірлестігі тұрақты түрде өткізіп отырады. Гүлден Сембаева, Алдияр Айтбаев, Азамат Баймұқан, МТРК. Биыл облысымызда бірнеше елді мекеннің тұрғындары кіндік қаны тамған жерлерінің мерейтойын атап өтті. Дүбірлі той осыдан бірер күн бұрын Уәлиханов ауданына қарасты Қайрат ауылында да болды. Аталған ауылдың құрылғанына 60 жыл толып отыр. Елді мекен 1962 жылы совхоз болып құрылған екен. Мерейтойға орай Сілет өзенінің бойында киіз үйлер тігіліп, берекелі дастархан жайылды. Сондай-ақ түрлі спорттық сайыстар ұйымдастырылды. Нұр Сұлтан қаласынан арнайы шақыртылған өнерпаздар әннен шашу шашты. Өңірде Ақбида 2022 жазғы спартакиадасы бастау алды. Бұл дәстүрлі шара Ақжар ауданындағы Талшық ауылында өтіп жатыр. Спорт мерекесіне облысымыздың барлық аудан құрамалары қатысуда. Олар шілденің 24-не дейін 15 спорт түрі бойынша өзара бақ пен бапталастырады. Айта кетейік, жарыс қос кезеңнен тұрады. Сайыстың алғашқы екі күнінде спортшылар волейбол, баскетбол, футбол, шахмат, бокс пен мылтық атудан сынға түссе, екінші кезеңде еркін күрес, ауыр атлетика, үстел теннисі мен гір көтеруден жарысады. Ел тұрғындары тамыз айында 9 күн демалады екен. Айта кетейік, айдың соңында, яғни 30 тамызда қазақстандықтар Конституция күнін атап өтеді. Атаулы датаға байланысты ел азаматтары тамыздың 28-і 30 күндері демалады. Демалыс күндері аптаның басына келгендіктен сенбіде жұмыс күні болады. Яғни сенбі мен дүйсенбіде жұмысқа шығып, жексенбімен қоса сейсенбіде тынығады.